Баршаңызға сәлем. Бүгін ірімшікті салмасымен ерекше банан дайындаймын. Әдеттегі бананнан кем түспейтін сондай дәмді және қош иісті. Алдымен електен өткен ұнға шым-шым тұз, 1 шай қасық қопсытқыш қосып, құрғақ құрамдарды араластырып аламыз. Содан кейін суық сары майды қосып, ұнға ұсақ үгінділерге үккілейміз. Ортасын ашып, жұмыртқаның сарысы мен қаймақты қосып араластырамыз. Бір кесекке жинап, қамыр елейміз. Қамырдың тең бөліктерін бөліп аламыз. Менде 10 бөлік шықты. Бөліктерді дөңгелетіп, бетін жауып, тоңазытқышқа кемінде жарты сағатқа қойып қоямыз. Ал енді салмасына көшеміз. Салмасы үшін ірімшікке қант, сары май, ванильді қант, ұн және 1 жұмыртқаның ағын қосып, кез келген ұсақтағышта не болмаса блендер арқылы 1 келкі массаға келтіріп аламыз. Өте дәмді, жұмсақ салма шығады. Қамырымызды алып, ұн сеуіп, жұқа шеңберлерге жаямыз. Видеода көрсетілгендей салманы сығып, ораймыз. Ішіндегі салмасы шығып кетпес үшін ораған сайын шеттерін түйіп отырыңыздар. Орағаннан кейін шеттерін бекітеміз. Болашақ бананға пішін беру үшін шеттерін 2-3 жолақтарға жасап, шеттерін шымшып шығамыз. Жолақтарды какао ұндағымен бояймыз. Банан тәріздес пирожниларымыз өте жұмсақ, сондықтан кез келген пішінді бере алады. 180 градуста қызып тұрған пеште 25-30 минут пісіріп аламыз. Өте дәмді, жұмсақ ірімшікті салмасымен бананымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде жасап, пікірлеріңізді комментарияға жаза отырыңыздар. Ұнаса лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сіздермен бірге болған Әйгерім.